Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Дулат Исабеков әпке драмасы. Бүгінгі сабақта шығармашылық жазба жұмыстарында көркемдегіш құралдар мен айшықтау амалдарын тиімді қолданып жазасыз. Олай болса, бүгінгі сабағымызда кездесетін жаңа сөздерге тоқталайық. Баурап алу, ырқына көндіру, жан бітіру, жандандыру, жуған матадай, бозарған, қарбыту, ауыз толтырып, қомағайлана асап жеу. Ендеше оқушылар, келесі Дэвид Папаваның пікіріне назар салыңыздар. Кез келген жазушының шығармасына пьеса қою қиын. Тіпті Уильям Шекспирдің шығармаларын сахналаудың өзі кез келген режиссер үшін оңай емес. Ал Дулат Исабековтың кез келген пьесасы өте тартымды. Сахналық туынды шығару арқылы көрерменін баурап алады. Гоголь, Чеховтың шығармаларын келе сахнаға қиындықпен алып шыққан режиссер Станиславскийдің өзі оңай еместігін айтқан. Егер де ол кісі қазір болса, сөзсіз Дулат Исабековтың туындысын ойланбастан сахнаға шығарар еді. Мен Дулат Исабековтың ағылшын тілінде жарық көрген шығармалары арқылы ең жоғары драматург ретінде танып білдім. Оның қай туындысын болмасын жан жүрегіңмен сезініп, сахнаға жан бітіре аласың. Мен шығармаларыңызды Лондон тұрғындарына насихаттаудан жалықпаймын, халық танып білсін. Осындай шығармаларыңыз көп болғай. Дэвид Папава, Ұлы Британия театрының директоры. Ендеше оқушылар, тапсырмаға назар аударайық. Мен шығармаларыңызды Лондон тұрғындарына насихаттаудан жалықпаймын деген Дэвид Папаваның пікірінен Дулат Исабековтың шығармашылығы жайлы не түсіндіңіз? Ойланып көрейікші. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше, біздің нұсқадағы жауаппен өз жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Дэвид Папаваның пікірінен Дулат Исабековтың кез келген пьесасы өте тартымды. Көрерменін баурап алатынын, шығармашылығы ағылшын тіліне аударылып, шетелдерде де танымал екендігін түсіндім. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы сәтті орындағандарыңызға сенімдімін. Олай болса, келесі тапсырманы орындамас бұрын көркемдегіш құралдар мен айшықтау амалдарын еске түсіріп алайық. Айшықтау. Сөз тіркестерін дағдылы синтаксистік қалыптан көрі өзгешелеу ораммен айрықша айшықпен құру. Мұндағы мақсат біреу. Сөздерге ерекше леп, екпін, тыныс беру, сөйтіп, олардың оқырманға әсерін күшейту. Сөз айшықтары, сөйлеудің әсемдігін, мәнерлілігін, экспрессивтік мәнін күшейтетін синтаксистік құрылымдардың формалары. Ұзақ уақыт бойы қалыптасқан, жиі қолданылатын амал тәсілдер. Эпитет, заттың, құбылыстың айрықша сипатын, сапасын анықтайтын суретті сөз. Көбінесе сын есімдер арқылы беріледі. Мысалы, алтын күз, оқыған азамат, еңбекқор адам тағы басқа. Теңеу, заттың, құбылыстың ерекше белгілерін көрсетпей-ақ, оны басқа затпен, құбылыспен салыстыра суреттеу. Жасалу жолдары, дай, дей, тай, тей. Шаши жұрнақтары арқылы, секілді, сияқты деген шылаулармен ұқсап деген сөз арқылы жасалады. Мысалы, асқар таудай, таудай талап, балаша қуанды, аю секілді қорбаңдап, аққуға ұқсап жүзуде тағы басқа. Кейіптеу. Әр түрлі табиғат құбылыстары. Жансыз нәрселерді адам кейпіне келтіріп, немесе қалайда жан бітіргенде етіп суреттейтін көркемдік тәсіл. Мысалы, ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр мұлқау танымас, тірі жанды.
риторикалық сұрақ. Ойды, сезімді әсерлі ету үшін жауабы өзінен өзақ айқын нәрсені әсерлі леппен сұрау түрінде айту. Мысалы, балалық өлді, білдің бе? Жігіттікке келдің бе? Жігіттік өтті, көрдің бе? Кәрілікке көндің бе? Оқушылар, көркемдеуш құралдарды еске түсіріп алсақ, тапсырманы орындайық. Көркемдеуш құралдарымен айшықтау амалдарын мысалдарымен сәйкестендіріңіз. Теңеу, эпитет, риторикалық сұрақ, кейіптеу. Мысалдары: алтын күнді, қара жерді сағындым. Жан жолдасым, жүйрік желді сағындым. Мағжан Жұмабаевтың өлеңінен үзінді. Айналайын ақжайық, ат салмай өтер күн қайда. Еңсесі биік ақ орда, еміне кірер күн қайда. Махамбет Өтемісұлының өлеңінен. Күн жоқта кісімсінер жұлдызбен ай. Ол қайтсын қара түнде жарқылдамай. Азалы ақ көрпесін сілке тастап, жер күлімдер өзіне беріп шырай. Абай Құнанбайұлының шығармасынан. Шоқпардай кекілі бар қамыс құлақ, қой мойынды, қоян жақ, бөкен қабақ. Бұл мысалда Абай Құнанбайұлының өлеңінен алынып тұр. Оқушылар, тапсырманы барлығымызда орындауға тырысайық. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше, біздің нұсқамен жауаптарыңызды тексеріп көріңіздер. Теңеу: шоқпардай кекілі бар қамыс құлақ, қой мойынды, қоян жақ, бөкен қабақ. Эпитет: алтын күнді, қара жерді сағындым. Жан жолдасым, жүйрік желді сағындым. Риторикалық сұрақ: айналайын ақ жайық, ат салмай өтер күн қайда? Еңсесі биік ақ орда, еміне кірер күн қайда. Кейіптеу: күн жоқта кісімсінер жұлдызбен ай. Ол қайтсын қара түнде жарқылдамай. Азалы ақ көрпесін сілке тастап, жер күлімдер өзіне беріп шырай. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы да сәтті орындағандарыңызға сенімдімін. Ендеше келесі тапсырмаға назар аударайық. Ақ көңіл жан, қамқор жан, мейірімді адам деген эпитеттерді қолданып, қамажайдың бейнесіне сипаттама беріңіз. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше, экранға назар аударыңыздар. Отбасының тірегі – қамажай. Ол үйдің үлкені. Өзінің жеке өмірінен, махаббатынан бауырлары үшін бас тартты. Қамажайдың мінезі өте жайлы. Өзі қарапайым, бауырмал, тәуекелшіл, мейірімді, ақ көңіл жан. Қамажай өмір жолында кездескен қиыншылықтарды көтере білген. Бауырларына қамқор жан. Қамажай өте сыпайы, мейірімді адам. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы барлықтарыңызда орындады деген ойдамын. Ендеше келесі тапсырмаға назар аударайық. Берілген кестеден айшықтау құралдарын табыңыз. Мысалдары: риторикалық сұрақ, теңеу. Мысалдарына назар аударайық. Темірбек ау, мынауың? Ерте неге айтпадың? Ұят боп қалдауы? Ылғи да асығыз. Бәрі жас баладай көрінеді де тұрады. Сен сияқты білімді жігіт неден сүрінбек? Екі құрбы сықылықтай күліп, тамақты аш қасқырдай қарбытып жеуге кіріседі. Тапсырманы барлықтарыңызда орындауға тырысыңыздар. Жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше, біздің нұсқамен жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Темірбек ау, мынауың? Ерте неге айтпадың? Ұят боп қалдауы?
ылғида асығыз, риторикалық сұрақ. Бәрі жас баладай көрінеді де тұрады. Теңеу жас баладай. Сен сияқты білімді жігіт неден сүрінбек? Риторикалық сұрақ. Екі құрбы сықылықтай күліп, тамақты аш қасқырдай қарбытып жеуге кіріседі. Аш қасқырдай бұл жерде бізде теңеу болып келеді. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы да сәтті орындады деген ойдамын. Ендеше келесі тапсырмаға назар аударайық. Мәтіннен көркемдегіш құралдарды табыңыз. Мәтіннің мазмұнына мұқият назар аударайық. Қамажай. Ту, омарау, әбден қарның ашқан шығар. Жуған матадай боп-боз боп кетіпсің ғой. Омар, дұрыс айтасыз. Таңертеңнен бері дым сызған жоқпын. Кітапханадан шығуға мұршам болмады. Нәзиля, ом, айтшы, бақыт деген не? Біз әлгінде осы тақырыпта дискуссия өткізіп, көп таластық. Омар, айтайын, бақыт дегенді әр адам әр түрлі түсінеді. Бақыт дегеннің өзін бірнеше салаға бөлуге болады. Отбасындағы, қызметтегі, махаббат, тағы-тағылар. Қоғамсыз адам жоқ. Демек, әрбір адамның қуанышы, күйініші, мүддесі өзі өмір сүріп отырған қоғам мүддесімен сәйкес келіп, өз тіршілігінде іздеген мақсатына жетсе, немесе соған жету жолында аянбай күрес жүргізсе, оның өмірі бақытты өмір. Қорыта айтқанда, бақыт деген жеңіс, немесе жеңіске апарар күрес. Оқушылар, тапсырманы орындайық. Жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше дұрыс нұсқасына назар аударыңыздар. Жуған матадай теңеу. Оқушылар, келесі тапсырма. Көркемдегіш құралдармен айшықтау амалдарын тиімді қолданып, яғни эпитет, теңеу, кейіптеу, риторикалық сұрақ, бақыт деген не тақырыбына шағын ой толғау жазыңыз. Бақыт деген не тақырыбында шағын ой толғау жазалдыңыздар ма? Ендеше біздің нұсқамен жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Бақыт деген ұғымды әркім әр түрлі түсінеді. Терезеден қараңыз. Қоршаған әлемнің сұлулығын көресіз бе? Жаздың ашық көк аспаны, ағаш жапырақтарының сыбдыры, өзен көлдің күлім қағып аққаны, жауынның тамшылары. Осындай қоршаған әлемнің сұлулығын көре білуде бақыт. Мен бақыттымын. Өйткені мен тәуелсіз елде, тәуелсіз мемлекетте тіршілік етемін. Туған елімнің табиғаты тамаша, көркем. Біз өз елімізде бақытты өмір сүріп жатырмыз. Ақындар жырлағандай, менің бақытым тілім. Өз ана тіліңде сөйлеу, білім алу қандай бақыт. Сонымен қатар менің бақытым – отаным. Туған жерде жер болмас, туған елде ел болмас дегендей, өз жеріңнің топырағы да, суы да, құсы да, тіпті қыбырлаған жәндігі де саған бақыт сыйлайды. Оқушылар, олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта шығармашылық жазба жұмыстарында көркемдегіш құралдармен айшықтау амалдарын тиімді қолданып жаздыңыз. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!